Павлодарлық тәртіп сақшылары 11 айлық сәбиді құтқарып қалды. Саяжайдағы үйді тексере барған олар пештен шыққан ұлы еске тұншыққан балан тапқан. Нәресе әбден тоңған, баспанада су да жарықта жоқ. Полиция баланың туу туралы куәлігі жоқ екенін анықтады. Ребенок находится в больнице. Қазір бала ауруханада жатыр. Емдеу курсынан өткеннен кейін ол сәбилер үйіне жіберіледі. Ал анасының мінез-құлқын кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссия қарайды. Әзірге оларға құқықтық көмек көрсетудің жолдары қарастырылып жатыр. Ал Шымкенттегі жер үйлердің бірінде газға уланған 22 жастағы бойжеткенді аман алып қалу мүмкін болмады. Оқиға орнына барған мамандар жуыну бөлмесінде су ысыту қондырғысы дұрыс орнатылмаған анықтады. Газ осы бөлмеден үйге тараған, желдету жүйесінің жоқтығы адам өліміне әкеп соқты.